Махаббат сөзі кімге болса да қайталанбас сезім сыйлайды. Ғашықтық күші өмірге құштарлықты арттырады, тіршіліктің әрін кіргізеді. Я, бұл тақырыпта тоқтаусыз сөз қозғауға, әндетуге болады. Ал махаббат жайлы фильмдердің орны тіптен бөлек. Ендеше назарларыңызға ғашықтар туралы үздік 10 фильмді ұсынамыз. 10-шы орын жаздың 500 күні. Аталған фильмде жас жігіт қызға өз сезімін білдіріп, махаббатын дәлелдегісі келеді. Ал бойжеткен бұл сезімге жауап қайырмай, еркін болуды дұрыс санайды. But get over her. I don't want to get over her. I want to get her back. 9-шы орын махаббат үшін кешір. Бұл фильмде 17 жастағы бойжеткен мен 37 жастағы азаматтың махаббат хикаясы баяндалады. Басты рөлдегі қыз еш уайымы жоқ оқушы, ал ер адам ауқымды компанияда жұмыс істейді. Қос ғашық мүлде күтпеген жағдайда танысып, алда не күтіп тұрғанын сезбестен бір-біріне ғашық болады. Сегізінші орын «P.S. Мен сені сүйемін». Фильмнің басты кейіпкері Холли сүйікті күйеуінен айырылып өмірдің мәнін жоғалтады. Алайда оның күйеуі көзі тірісінде жарына жеті хат жазып қалдырып, әйелінің жаңа өмір бастауына өз септігін тигізеді. Baby has a good time. I want you to take her fishing. 7-ші орын иттерді жақсы көру міндетті. Бұл фильмде әзіл де романтика да бар. Туынды кейіпкерлері жанұя бақытынан үміт үзген, алайда жақындары оларды қиын жағдайда қалдырмайды. Осылайша қызығы мен қиындығы мол қарым-қатынас жалғаса түседі. 6-шы орын таза ақылдың мәңгілік шуағы. Бұл кинотуындының басты кейіпкері өз махаббатын еске түсіргісі келмейді. Ол сезімге толы өткен шағын жадынан жойып жіберуді қалап, артынша өз қатесін түсінеді. Осылайша сүйіктісіне деген көңілін суытпай, бәрін кері қайтаруға кіріседі. No? Sorry. It's a pretty name though. It really is nice. 5-ші орын естелік күнделігі. Бұл фильмде екі түрлі әлемдегі ғашықтар жайлы баяндалады. Басты рөлдегі кейіпкерлер өз бақытының жолында күреседі. Тағдыр тәлкегі қос жүректің жолын екіге бөлгенімен, олардың бірге болуға деген құштарлығын ешкім жоя алмайды. Why didn't you write me? I waited for you for 7 years. I wrote you every day for a year. 4-ші орын нағыз махаббат. Махаббат деген құдіретті сезімді әркім әртүрлі уақытта сезіне алады. Жасы мен қызметіне қарамастан кез келген адам өз тағдырын кездестіргісі келеді. Фильмнің негізгі мәні де осында. Үшінші орын түйсік. Кино туынды қызықты әрі күтпеген кездесуден басталады. Басты кейіпкерлер күнді керемет өткізгенімен, бойжеткен әрі қарай жағдай қалай өрбетінін бақылауды жөн көреді. Ғашықтар жігіт қыздың номерін тауып алғанда ғана қайта кездеседі. Екінші орын сүйуге асық. Я, махаббат үнемі күтпеген сәтте келеді. Бұл фильмде сымбатты жігіт ұян қызға ғашық болады. Олардың бірге бола алмайтын себебі жетіп артылса да, қиындықты бірге еңсеруге тырысады. We could be so good friends. Exactly. It's like you're reading my mind. Я, махаббат жайлы фильмдер тізімін толассыз жалғастыра беруге болады. Ал бүгінгі үздік ондықта тәтті қараша фильмі көш бастап тұр. Махаббат туралы таспаланған ерекше кино картинада Нельсон есімді кәсіпкер мен Сара атты бойжеткеннің тағдыры баяндалады. Махаббат туралы фильм көп, алайда нағыз сезімнің сырына үңілгіңіз келсе, біз атаған фильмдерді көріп шыққаныңыз дұрыс.